Hayır, bugün kurmetli studentler, Kazakhstan Respublikası Bölüm General Ministerliği, Karagandı Teknikalık Üniversitesi, biz bazı öncelikleri de Tavuz Bölümler Mikrofonu Kıymanlıdan üstlükler için, Maşinerisi Fakültesi, Nano Teknolojiler Jani Kılırgı Kafedersi, Dolgarda Kısmı Mikrofonu Üniversitesi Kulüşe, Slayt Ders, Aktörü, Teknikalık Üniversitesi Ministeri, Ağalık Kulüşe, Kıymet Nurman Berikboğlu. Bugün bizde dersin tahribi, metodlar ve kurtkalarda kısmen emredin teoriyalık bilgileri. Ders ve jospanına gelipin kısa, metodlar ve kurtkalarda kısmen emredin teoriyalık bilgileri, informasyon türleri, soğuk және ıstık informasyonlar, kaytu және kayta kristallanma. Metodlar ve kurtkalarda kısmen emredin teoriyalık bilgileri. Metal men металды қысым арқылы өңдеу, прогрессті экономикалық тиімді және металды өңдеудің өндіріс өнімділігі жоғары тәсіл ретінде кеңінен қолданыс табуда. Бұл тәсілдің технологиялық процестері тетік дайындамаларын болашақ тетік пішіміне тым жақын етіп, металды үнемдеу, тетікті өңдеуге, еңбек шығын азайту, жеке тетіктердің өзіндік құнын арзандату бағытына жүргізілді. Металға қысым күшін түсіру арқылы өңдеу оның сапасын арттыруға мол әсерін тигізеді. Атап айтсақ, металл кесегінің ішкі құрылысы өзгеріп, нығыздала түсіп, металлдың физикалық және физикалық қасиеттері жақсарады. Өңделетін дайындаманың дәлдік көрсеткіштерінің, мысалы ретінде іштан қаланған дайындамалар, дайын тетігі ретінде металл кесу сынақтарында өңделмей ақ машина құрамына кіре алады, немесе жеке бұйым ретінде тұтынушыларға жөнелтіледі. Metal kısım arkayı öndeu onların tozunluğu kasetlerine negizdirdi. Taza metaldan onları kasetleri jovarı boladı. Korkpa komponentleri sol kasetlerge ilerler eser etkili. Bolatın kuramında kömürtegi mülşeri artan sayın onların tozunluğuştuğu temelde. Kömürtegi mülşeri 1,5% arka kolatlarının soğumlu kılımdan sürdü. Legilengen bolatlardan kuramındağı хром және вольфрам оның созылғыштығын төмендетеді, ал никель мен ванадий ол қасиеттерін арттырады. Егер серпінді деформация кезінде деформацияланған дене бастапқы пішіні мен өлшемдеріне қайтып келе алса, пластикалық деформация жағдайында сырттан әсер еткен күш нәтижесінде өзгерген пішіні мен өлшемдері ол күш тоқталғаннан соң өзгермей қалады. Соның нәтижесінде металдың құрылымы мен механикалық қасиеттері де өзгере түседі. Пластикалық деформация кезінде атомдар бір біріне атомаралық қашықтықтан олара қашықтыққа бір деңгейге жылжиды. Атомдар бір кристаллографиялық жазықтықта жылжып ара қашықтықта өзгермей, атомдардың әрекеттесу күші сақталып деформация нәтижесінде дененің тұтастығы сақталады. Қысым арқылы өңдеу өндіріс өнімділігі жоғары процесі болып табылады. Өйткені дайындаманың өлшемдері мен пішіні бірден үлкен күш әсерімен өзгереді. Өңдеудің бұл түрінде металл шығыны кемірек болады. Осы ерекшеліктері машина жасау өндірісінде қысым арқылы өңдеудің үздіксіз артуына себеп тигізеді. Өндірілетін болаттың 90% дайын және металдардың тең жартысы қысым арқылы өңдеуге түседі. Деформацияланудың температура жылдамдық жағдайларына байланысты деформация суық және ыстық болып бөлінеді. Суық деформация жағдайында металл дәндерінің пішіні ол тартылатын бағытқа қарай өзгереді. Суық деформация кезінде металл пішінінің өзгеруі оның механикалық және физика-химиялық қасиеттерінің өзгеруіне байланысты болады. Ол құбылысты беріктігінің артуы деп атайды. Механикалық қасиеттерінің өзгеруі суық пластикалық деформацияның нәтижесінде және ол артқан сайын металдың беріктігі артып созылғыштығы төмендеуімен болады. Металдың қаттылығы артып созылғыштығы төмендей береді. Суық деформация процесінде жылжу жазықтығы айналып кристалл торларының өзгеруі нәтижесінде металдың беріктігі артады. Суық деформация металл құрылымы мен қасиетіне тигізетін әсері өзгеріссіз қалады.
Onu tek термиялық өңдеу арқылы ғана өзгертуге болады. Соның нәтижесінде қосымша жылу энергиясы әсерінен қатты металдардың бірі фазалық өзгеріссіз ақ деформацияланып созылған дәндер орнына жаңа дәндер қайта пайда болады. Деформациялануынсыз созылған дәндер орнына жаңа бірыңғай осьті дәндер пайда болып туатын рекристалдану деп айтамыз. Таза металдар үшін рекристалдану оның абсолютті балқу температурасының 0,14-ке тең температурадан басталады. Рекристалдану белгілі жылдамдықпен өтеді. Деформацияланған дайындаманың қыздыру температурасы жоғарылаған сайын оның жылдамдығы төмендей түседі. Ыстық деформациялау деп дайындаманың барлық көлемі бірдей рекристалданып, қысым арқылы өңделген соң микроқұрылымның бірыңғай осьті болуын айтады. Қысы деформациялануы үшін оны деформациялану жылдамдығын арттырумен қатар дайындаманың қыздыру температурасын жоғарылату қажет. Егер деформацияланған соң металл құрылымы бірыңғай рекристалданбаса, ондай деформация толық емес қысы деформацияның нәтижесінде металл құрылымы бірыңғай болмай механикалық қасиеттерімен созылмағын нашарлайды. Қысы деформация кезінде металдың деформациялануға қарсылығы суық деформациялануымен салыстырғанда 10 есе төмен. Яғни деформациялану күші кемірек болатындықтан ірі тетіктер дайындамасы осы қасымен өңделеді. Суық деформациялануымен салыстырғанда қысы деформациялану кезінде металдың созылғыштығы жоғары болғандықтан бұл әдіспен де деформациялану қиын. Қозғалыштығы төмен металдар мен қорытпалары өңделеді. Дайындамаларды қысым арқылы өңдеуден бұрын қолданатын қыздыру құрылғылары, қыздыру пештері және электр қыздырғылар болып бөлінеді. Қыздыру пештері кесек, ірі және орта дайындамаларды қыздыру үшін қолданылады. Электр қыздырғылар құрылғыларды ұсақ және орташа дайындамаларды қыздыру үшін қолданамыз. Пештерде қыздыру кен үңгірлерінің қабырғаларына дайындамаларға жалын арқылы беріледі. Электр қыздырғы құрылғыларда электромагниттік өрістің әсерімен индукциялық қыздыру немесе ток әсерінен электроконтакт қыздыру металдың өзін ғана қыздыру арқылы жылу бөлінеді. Энергия көздеріне байланысты қыздыру пештері жалынды ол кеңінен қолданылады және электрлер болып бөлінеді. Жалынды пештерде жылу газы немесе сұйық мазут отындарының жануы нәтижесінде пайда болады. Электр пештерінде жылу электр энергиясының жылу энергиясы айналу нәтижесінде алынады. Ол негізінен сұйық металдардың қорытпаларын қыздыру үшін қолданылады. Атқаратын қызметіне қарай қыздыру пештері кең үңгірлі және методикалық болып бөлінеді. Дайындамаларды прокаттау және соғу алдында қыздыру мақсатында қолданылады. Құрылыс ерекшеліктеріне қарай қалпақты, құдықты, тағы басқа болып бөлінеді. Қыздыру әдісіне сәйкес кең үңгірлі пештің температурасын бір қалыпты ұстауға немесе өзгертіп отыруға да болады. Ұсталық цехтарда қолданылатын кең үңгірлі пештің температурасын бір қалыпты ұстауға немесе өзгертіп отыруға да болады. Мұндай цехтарда қолданылатын кең үңгірлі пештердің жұмыстық бөлігінің ұзындығы 0,6-дан 2 метр, 0,6-дан 1,5 метр және биіктігі 1 метр шамалы биіктігі 1 метр шамалы полиэтилен ішінде болып жасалды. Мысалы, мұндай пештердің өнімділігі 700-600 кг сағат, жылу шығыны 5700 кг болып есептелінеді. Пештің жұмыстық бөлігі қыздыру кең үңгірлі отқа төзімді кірпіштен қаланып, екі форсунка арқылы жанған отынның қызуымен ішкі аумағы бірыңғай температурада қызады. Пештің ұлтанына салынған дайындама терезе арқылы салынып алынады. Жану өнімдері түтін шығатын бөлінгеннен өтіп пешке жіберілетін ауаны қыздырып пештің пайдалы әсер коэффициентін арттырады. Үлкен дайындамаларды қыздыру үшін итермелі, карусельді, конвейерлі және
ortağına cazımalık işlerde kullanamaz. Ki ıngırda piştirdik kızları okulda. Kıdık deyip atalatın türen rekesek temelerde kızları ışın kullanadı. Bunday kıdıklarına dayanlamanı jogarda vertikal kendi kran arpa sürede. Ara dayanlamalarda ülken serial öndürüste prakattau alında kızları ışın kullanadı. Piştin uzunluğu 822 metr jene ər türlü temperaturalı 3 zonadan tıradı. Дайындама жанған газға қарсы жылжи отырып, қыздыру зонасынан өтіп, максималды қыздыру зонасына жеткенде, форсунка арқылы берілетін отын жақсы жанады да үшінші зонадан өтеді. Жылу өнімдерінің температурасы 700 градус аралығында. Ол рекуператорға өтіп, берілетін ауаны қыздыруға жұмсалады. Қызған дайындама итерушімен итеріліп, сумен салқындайтын бағыттаушы құбырлар арқылы терезден сыртқа шығарылады. Диаметр 200 мм-ге дейінгі дайындамаларды қыздыратын пештердің екі зонасы болады. 670 градус және 1250-3300 градус аралығында. Оларды жартылай методикалық пештер деп айтады. Металды қысым арқылы өңдеудің түрлеріне прокаттау, пресстеу, созу, соғу, көлемдік және темір табақ штампау жатқызылады. Прокаттау деп қарама қарсы бағытта айналатын екі немесе бірнеше бірліктердің арасына металды енгізіп, қысу арқылы өңдеп қажетті пішінін беруді айтады. Прокаттау өнімдері рельстер, балкалар, швейлер, трубалар, дөңгелек, квадрат, алты бұрыш, табақ темірді жатқызылады. Ал престеу деп қыздырылған металды екі жарты бөліктен тұратын контейнерлерден сығу арқылы матрицаның тесігінен шығарып, дайындама немесе деталь жасауды айтамыз. Сығылған деталдың пішіні мен көлденең қимасының мөлшері матрица тесігінің пішініне мөлшеріне сәйкес келеді. Созу дегеніміз созу матрицасының тесігінен дайындаманы өткізіп, көлденең қимасын кемітіп, ұзын дайындамалар алуды айтады. Соғу деп жылжымайтын төсекте қыздырылған дайындаманы жоғары жағынан үлкен жылжымалы балғамен немесе преспен қысып металды деформациялауды айтады. Көлденең штамптауда арнайы қос бөліктен тұратын аспап штамптау болғанын престің немесе көлденең соғу машинасының жәрдемімен дайындаманы деформациялану арқылы деталь алуды айтады. Детальдің пішіні мен мөлшері штамптың ішкі арналарының пішіні мен мөлшеріне сәйкес болады. Темір табақ штамптау деп жайпақ және көлемді қуыс детальдарды суық штамптау процестерінде штамптау арқылы детальдар жасауды айтады. Оның шикізат ретінде темір табақтары мен кілем темірлері қолданылады. Еркін соғу процесінде өңделетін металдың беті тегіс жылжымайтын үске қойылып, жоғары жағынан жылжымалы үлкен балғамен соғылады. Нәтижесінде металл деформацияланып, жан жаққа жайылып, өз пішінін өзгертеді. Соған сәйкес металды өңдеудің бұл әдісін еркін соғу әдісі деп айтады. Еркін соғу әдісімен алынған дайындамалар паковка деп аталады. Бұл әдіспен алынатын паковкалар салмағы 150 граммнан 350 тоннаға дейін болады. Ұсақ паковкалар пневматикалық және рессорлы жиналы болғалар өңдесе орташа қарапайым және фасонды паковкаларды мұ ауалық молоктерді өңдей барысында іске асырылады. Ауыр паковкалар гидравликалық соғу процестерінде жасалады. Өңдеудің басқа түріне қарағанда еркін соғудың кемшіліктері мен артықшылықтары бар екен. Енді біз кемшіліктеріне келіп тоқталатын болсақ, еңбек өнімділігінің төмендігі, әлсіздіктің болуы, металды молырақ шығын болуы. Ал енді бұлдағы біздегі артықшылықтары металл қасиеттерінің жоғары болу әсері. Сондай ақ келесі артықшылықтардың бірі қымбат технологиялық аспаптардың қажет болмауы.
Келесі артықшылығы жасалатын дайындамалардың салмағы, пішіні және өлшемі жөнінде мәлімдеме болуы. Еркін соғу процесі мынандай түрлерге бөлінеді: отырғызу, яғни отсадка, шеңбер бойлау созу немесе көлденең дайындаманы ұзарту, яғни раскатка, тік кесу немесе біршама терең кесу, яғни прошивка, кесу, рубка, ию, гибка, айналдыру, закручивание, яғни шеңбер бойымен созу. Әрқайсысына жеке тоқталатын болсақ, шеңбер бойлай созу дегеніміз темір тесігінің диаметрін ұлғайту, ал көлденең дайындаманы ұзарту дегеніміз отырғызуға кері жасайтын операция болып табылады. Тік кесу дегеніміз шеңберді дайындамада бір бөлігін домалық квадратты немесе фигуралы пробойниктер жәрдемімен жұлып алу, біршама тереңдету чертеж өлшеміне сәйкес белгілі бір тереңдікке дейін тесікті кеңейту болып табылады. Ал кесу дегеніміз ұзартылған металды арнаулы кескіш құралдардың жәрдемімен бірнеше бөліктерге бөлу болып табылады. Ию дегеніміз белгілі осьтің қажетті мөлшерге бұрып жаңа пішіні алу болып табылады. Айналдырып бұру деп жалпы осьтен дайындаманың белгілі бөлігін екінші бөлігіне қарағанда белгілі бұрышқа бұрап жаңа пішін беру, нәтижесінде металдың жарылуы, тірешіні болуы мүмкін. Сондықтан айналдырып бұрау 60 градустан аспауы қажет. Арғай жалғастыратын болсақ, біздегі келесі тақырыпша суық күйінде көлемді қалыптау. Механикалық өңдеусіз шағын соғылмалардан жаппай өндіру үшін металды суық күйінде көлемді қалыптау қолданылады. Суық көлемді қалыптау түрлері суық күйінде шөгу және суық түріне сығымдау болып есептелінеді. Суық күйінде шөгу дайындамаларында, мысалы тойтармаларда, бұрандаларда, гайкаларда және тағы басқа жаппай өндіргенде жергілікті қалыңдатуды қалыптастыру үшін қолданылады. Осы тетіктер үшін дайындамалар ретінде аз көміртекті болаттан, түсті металдардан және қорытпалардан жасалған диаметр 0.6-40 мм сымды немесе калибрленген шыбықтарды қолданамыз. Суық күйінде шөгуді суықтай шөгеру автоматтары орындайды. Бірінші өткенде шыбық таяшықтарға дейінгі аралықты, сонан соң матрица шыбықтан өлшемді дайындаманы кесіп алып сөгу позициясына орналастырады. Екінші өткенде шөгетін пансонның соққысымен бастап шөгіледі. Пансон алғашқы қалпына келген соң бүгін итергішпен итергіледі. Ол да алғашқы қалпына келеді, ал матрица қайтадан дайындаманы беру позициясына кетеді. Шөгуді 1-2 және 3 соққылы автоматтарды жүзеге асырады. Олардың өнімділігі минутына 400-ке дейін жетеді. Ұсталық автоматтарда бұйымдарды суық күйінде шөгумен алу, осы бұйымдарды жұмыс сағаттарында алумен салыстырғанда металды 40-70%-ға өнімділігін қамтамасыз етеді. Сонымен бірге суық күйінде шөгу дәлдігі кесу арқылы өңдеу дәлдігіне жақындайды. Суық күйінде сығымдауды тура, кері және аралас тәсілмен механикалық және гидравликалық баспақтардағы қалыптардан жүзеге асырады. Тура сығымдау кезінде дайындама металл ағысының бағыты, яғни күшейту арқылы пластонды қозғалту бағытын сәйкес келіп іске асырылады. Келесі біздегі тақырыпшамыз әрмен қарай жалғастыратын болсақ, пресстеу, машинамен соғу және жалпы әлеуметтері. Пресстеу деп металды тұйық көлеміне саңылау арқылы сығып шығаруды айтады. Пресстеуді алюминий және мыс қорытпаларынан, болаттардан, титаннан және басқа қиын балқытын металдардан шыбық құбырлар мен кескіндерді алу үшін кеңінен қолданады. Пресстеу кезінде металдың өтуі тікелей және кері болуы мүмкін.
Kilise sobada 500 sürekli kurtarılır. 38 milyonun parlamı sobası. Kaskil tuttu atmağımız. Reis Bindar'dan sırtlaması diametre 5400 mm болатын шымақтар диаметрі 2400 мм қабырға қалыңдығы 1 мм-ден аса болатын құбырлар көбенең қимасының ауданы 500 см-ге дейінгі үлгілі кескіндер. Оларды қысым мен өңдеуден басқа әдістерімен алу мүмкін емес. Алюминий мен оның қорытпаларынан жасалған пресс бұйымдар сан түрлі. Жайлық контейнерден ені 1 метрге дейін домалақтан 2,5 метрге дейінгі қарлы панельдер кірістейді. Бұйымдар заңы қаламырақ болуы немесе көлденең қимасының өлшемдері артып өзгеруі мүмкін. Міне жаңағы тікелей және кері пресстеу сұлбалары көрсетілген 15-ші суретке назар салып қарасаңыздар болады. Мынау А және Б нұсқасында тікелей жаңағы пресстеудікі, ал В және Г-да кері пресстеу, яғни қарама қайшы іске жүріп жаңағы іске асырылады. Пресстеуді сұрық пен құбырларды едендеу процестерімен сұрастырып көрейік. Металл пластикалы пресстеу кезінде жоғары, себебі металл контейнерлерді жан жақты қысу шарттарында тұрады. Бұл қиын деформацияланатын қорытпалардан бұйымдарды өндіру кезінде және жоғары қоруға 50-100-ге дейін, ал алюминий үшін мұнға дейінгі қажеттілігі үлкен мәнге ие болып келеді. Илемдеу кезінде бір өтімді сору әдетті елге тең. Престі жаңа кескінді бұйымға өткізу жеңіл, жатап және арзан үйленде ұстанына қарағанда престі кезінде өлшемдер нақтыға әдетте жоғары болып келеді. Пісіру өндірісінің технологиясы. Пісіруде металдың ажырамайтын қосылыстарын пісірілетін бұйымдарды созылымдық немесе сұйық күйге дейін қыздырумен алу процесін айтамыз. Пісірудің мәні металдың кішкентай бөлшектері пісіру орындарында қашықтықтарын молекулаларды аралық қашықтығына таяу жақындатудан тұрады. Қазіргі пісіру процестері екі негізгі белгімен жіктеледі. Пісіру кезінде металдың күйі бойынша және пісірілетін бөлімдері қыздыру үшін пайдаланатын энергия түріне қарайды. Бірінші белгісі бойынша балқытумен пісіру және қысыммен пісіру деп ажыратылады. Балқытумен пісірудің қосылысын бөлшектердің жиектеріне балқытылған күйіне дейін қыздырады. Қыздыру кезеңінен алған соң металл суынады және пісіру жігін жиі қатаяды. Қысыммен пісіруде пісіру қосылысы пісірілетін беттерді созылымдық күйге дейін қыздырумен және сығу механикалық күштерін қосымша қолданумен пайда болады. Металды қыздыру үшін қолданатын энергия түрі бойынша барлық пісіру тәсілдерін негізгі топтарға бөлуге болады. Электрлік, химиялық, механикалық және сәулемен. Металды қыздыру үшін электр тобы, қолданатын электр тәсілдер тобы ең маңызды болып табылады. Электрлі пісірудің мынандай негізгі түрлері ажыратып алынуға болады. Доғалы, электр шлакты, плазмалы. Пісірудің химиялық тәсілдер тобына газдық және термиктік жатады. Бұндай пісіру тәсілдеріне металды қыздыру, газ түріндегі немесе қатты күйіндегі әртүрлі заттардың тотығуымен экзотермиялық реакциясының жылуы есебінен жүзеге асырылады. Құрметті барша студенттер, біздің дәрісіміз өз мәресіне келіп жетті. Осы ақпаратқа байланысты, дәріске байланысты студенттер өздері жұмыс тапсырмалары берілген. Сындарды созу үшін технологияны
жаңа жабдықтарды зерделеу, реттеу үшін технологияны жаңа жабдықтарды зерделеу, суық сығымдау үшін технологияны жаңа жабдықтарды зерделеу, еркін шыңдаудың технологиясын анықтайтын боламыз. Еркін шыңдауға арналған операциялар мен жабдықтарды зерделеу. Бұл сіздерге студенттің өзіндік жұмыс тапсырмасы. Сондай дәрістің соңында қолданылған әдебиеттер тізімімен көрсетілген осы әдебиеттермен таныс ішіндегі ақпараттармен алып шығуыңыз болады. Назар салып тыңдағандарыңызға рахмет.